Мектеп жанындағы жазғы лагерлер ұлттық құндылықтарға басымдық беретін болды. Енді ондағы қыздар бауырсақ пісіріп, құрт жасаса, ер балалар тоғыз құмалақ үйреніп жүр. Ақсу ауылдық аймағына қарасты Үштерек ауылы мектебінде екі жазғы лагер жұмыс жасайды. Бірі әскери спорттық, екіншісі бал-бала лагері. Қазір алғашқы маусым аяқталды, екінші кезең жұмысын бастады. Лагерге 50-ге жуық бала келеді. Біздің мектептегі лагеріне күн сайын келіп жүрмін. Және мен біздің лагердағы біздің ұлттық ойындан тоғыз құмалақты жақсы үйреніп алдым. Тоғыз құмалақты әрбір ящикке тоғыз-тоғыз құмалақтан салып қояды. Және де соны санап, сағат тілмен жүрген кезде дәл солай тоғыз құмалақты сағат тілі сияқты салып жүргіземіз. Біздің лагердағы көптеген сайыстар, жарыстар ұнайды. Әсіресе оның арасында маған ең ұнайтыны дойбы. Дойбыны мен жақсы ойнаймын. Осы мектепшілік лагерге келіп жүрген екі ауысым бойы келіп жүрмін. Бірінші ауысым өте қызық болды. Бізде мұғалімдер өте қызықты ойындар ойнатты. Сондықтан екінші ауысымға да келіп жүрмін. Бізде осы асхананың тамақтары өте дәмді. Және көптеген жаңа достар таптым. Көптеген қызықты ойындар өткізіледі. Жазғы лагердің жұмысын қызықты әрі пайдалы өткізу мақсатында педагогтар түрлі шаралар ұйымдастырады. Оның ішінде спорттық, би билеу, ән айту, сурет салу сынды үйірмелер жұмыс жасайды. Бұдан бөлек оқушылардың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіру, ұлттық кодты қалыптастыру мақсатында қазақи нақыштағы дүниелер де қолға алынады. Мен бүгін енді мына өзім Үштерек аналар мүшесімін. Қыз, әсіресе қыз балаларды мына бауырсақ пісіруге үйретіп, иә, қыздар және басқа не айналысады, басқа ұлттық тағамдармен істігеді, ұршық үйреді. Сол қазақ салт дәстүрлерін бірін бәрін жасайды. Бала тәрбиесінде ата-ана, мектеп, оқушы үштігі біріге жұмыс жасағанда нәтижелі болады. Сондықтан Үштерек ауылының мектебінде әкелер, аналар мектебі бары қуантады. Бізде мектебімізде даналық мектебі жұмыс жасайды. Аналар мектебі, әкелер мектебі деген сол бүгінгі жоспар бойынша аналар мектебінің жоспарлы ақтан жасалынатын тағамдар, қымыз пісу, сүттен қаймақ алу, құрт жасау сияқты және қолөнер үлгілерін көрсететін аналардың бүгін мектебі жұмысын өзінің жалғастырып жатыр. Бізде бір жыл бойы жобамыз бар, ата-аналармен тығыз байланыста жасалынатын. Сол жоба өзінің жалғасын жазғы лагерде тауып тұр. Балаларға өте қызықты. Келіп үйреніп, үйіне барып жасап көрдік деп, өте дәмді екен деп қуанып жатады. Айта кетейік, мектеп жанындағы жазғы лагерлердің екінші маусымы басталды. Самал Қалиқызы, Евгений Олейник, Ертіс Ақпарат, Ақсу ауылдық аймағынан.